Алло, Ақерке, а қалайсыңдар? Алло, әпше, қалайсыздар? А, жаңа жылдарымен, иә. Құтты болсын, иә. Не ғой, біз ертең 31-іне барайын деп жатырмық сендердің үйлеріңе, жаңа жылдарымен құттықтап, иә. Мына бала шаға үйде сыймай кетті ғой, оның үстіне ана бауырын көргісі келіп бара жатыр екен көкелерің, иә. А, не ғой, біз жақ жаман болып жатыр дейді ғой коронавирус. Мә, блокпост қойып жатыр дейді ғой. Сосын ана екі көршімізден коронавирус шықты ғой бізден. Ой, көшенің бәрі страшно болып жатыр. Жолдың бәрі гололед деп жатыр ғой. Мейлі енді, келе беріңіздер енді. Ештеңе қылмайды ғой. Үйде болғанда біз 31-і кетейін деп тұрмыз ғой. Үйде балдар болады ғой. Келе беріңіздер енді, ештеңе етпейді ғой. Балдар бір-екі шайларыңызды беріп шығарып салады ғой. Ана келе жатсаңыздар, көрші үйдің тура алдынан өткен кезде дем алмай өтесіздер ғой. 为你续写起在我的视线里，为你去学习，试着不拒绝你。我比马斯克还开心，不只想和你。